Қазақстанға барып қайтсаң, жағдайдың бәрін жасайды саған. Барып, сол жерде бір-екі жыл істе қайтып келгеннен кейін, неге қайтадан одаққа кіресің, сонымен жұмысыңды істейсің дегенде сияқты ұсыныстар жасайды. Евгений Григорьевич келіп, өзінің тәжірибесін, өз барлық бір жағынан оған да өте қызық болған, қазақтың мәдениетімен танысып. Ол да Александр Затаевич сап Брусиловскийді қазақтың әндерін жинаған, жинақтар жасаған, жыл сайын бір-бір опера жазып отыратын. Сол бір рет Брусиловскийдің үйінде болған есімде бар, екінші этажда тұратын барақта. Мен сонда міне өзінің кішкентай ғанамнан да бір сағат. Мен былай қарадым да былай неттім, сөйттім жүріп тұр екен. Вам нравится мне это, да. Я вам дарю, деп соны беріп еді. Заты қазақ болмаған менде, жүрегі қазақ болып өткен адам сол Евгений Брусиловский деп ойлаймын. Брусиловский біздің қазақ классикалық өнерінде алғашқылардың бірі, топ жарған адам деп айтуға болады. Евгений Григорьевич Брусиловский балалық шағы Ресейде өтеді. Әкесі, анасы және туыстарына қарап отыратын болсақ, бұл интеллигент семьядан шығады. Бірақ сол семьяда көптеген жаңағыдай қайраткерлер дейміз ба, онда музыканттар да бар, онда басқа да саланың көптеген мұғалімдер де бар. Театрда жұмыс істейтін, опера театрының әншісі болған бір әпкелері. Басты музыкант ретінде жас Женяның қалыптасуына анасы қатты ерекше әсер еткен. Себебі ол кісі өзі жұмысқа шықпай қалып, балаларымен көп балалы болады, сол жерде балаларымен отырып, барлық қалған ғұмырын осы балаларды тәрбиелеуге, соның ішінде музыкалық тәрбиені сол кісі алғаш рет береді. Сондықтан да бірге ойнайды, жаңағыдай екі қолмен дейді ғой, жаңағыдай төрт қолмен музыцирует, жасап, импровизация жасап дегендей, нотамен ойнап, ансамблмен ойнап, сөйтіп бұлар бала күнінен осы музыкаға қызығушылығын танытады. Міне осы кезден бастап бұл енді кәсіби музыкаға туралы ойлана бастайды ғой деймін. Бұл осы Мәскеу консерваториясына кәсіби музыкант ретінде осы білім алуға сол жолға түседі. Бірақ бұл кейін Ленинград консерваториясына сол кездегі Римский-Корсаков атындағы консерваторияда алып шығады. Евгений Григорьевич ол Ленинградта, ол алғашқы оқуын Москва консерваториясында бастаған, кейін Ленинград консерваториясында жалғастырды Максимилиан Штейнберг деген композитордың шәкірті. Максимилиан Штейнберг ол Римский-Корсаковтың күйеу баласы, Римский-Корсаковтың шәкірті. Сонымен былайша айтқанда Евгений Григорьевич Брусиловский өнер жағынан немере боп келеді. Жақсы оқиды және студенттік кезде дейміз, студенттік дипломдық жұмысы және дипломдық жұмысынан кейінгі жұмыс істеген бірер жылда бұл екі симфониясын жазып тастайды. Сол Ленинградта жүріп. Бірінші симфониясы болатын болса, екіншісін Алматыға көшіп келердің алдында сол жерде Ленинградта екінші симфониясын жазып тастайды. Сол жердегі композиторлар одағы ол кездер үлкен үйім болып жұмыс істеп жатқан болатын, ол жерде айлық бөлінетін, істеген жұмысыңа қарай жаңа квартирада алатынсың, рояльда алатынсың, жалпы барлық материалдық құндылықтардың бәрін осындай шығарма кеңестер үкіметі шығармашылық одақтарға беріп қояды. Сондықтан сол құрамында кіру құрмет болады сол неге композиторлар одағының. Сонда кіріп жұмыс істеп жүріп белсенді жас қой, жаңағы бір сол жердегі ескерту алады. Содан кейін бұл енді жаңағыдай қара тізімге ілігіп жүрген кездері 33 жылы Алматыдан сол кездері
Ахмет Жұбанов, өзі сол жерде оқыған, сол консерваторияда, Брусиловскиймен қатар оқыған. Алматыдан осы тапсырма алып, Ленинградтан мамандарды Алматыға шақыруға келіп, бір-екі жыл жұмыс істеп, Қазақстанның мәдениетін, өнерін көтеруге жаңағыдай мамандар істеп келген болатын. Ректорға кіріп, жаңа композиторлар одағына кіріп, сол жерде Ахмет Жұбановтың келуі сол түрткі болады да, жаңағы енді қара тізімде жүрген Евгений Брусиловскийге жаңағыдай композиторлар одағының несі, төрағасы дейміз ба, ұсыныс жасайды. Сен енді мынандай жағдайда болдың, енді ол әрине енді бірден не деп ұмытыла қоймас, сондықтан да сен бір-екі жыл Қазақстанға барып қайтсаң қайтады, мына жерде келіп отыр, жағдайдың бәрін жасайды саған. Барып, сол жерде бір-екі жылдың ішінде қайтып келгеннен кейін, неге қайтадан одаққа кіресің, сонымен жұмысыңды істейсің дегендей сияқты ұсыныстар жасады. Алматыға бару туралы ұсыныс жасалғанда, ол жұбайымен ақылдаспақшы болды. Екеуі бару керек деп шешті. Әйелі Лидия Гель береді, керемет пианист болатын. Жолдың бәрін көріп, ана жақтың, Ресей жақтың бәрі жап-жасыл орман, ағаш болатын болса, неден Орынбордан бер қарай өткеннен кейін, дала жазық, іштене жоқ, қайда келеміз дегенде де ойлар болады. Жаңа өзінің айтатын бар, енді онда да юморы жеткілікті айтатын сөзі бар жаңағыдай. Бес күн жүріп, қызбен танысып, вагонда үйленіп, ажырасуға да болатын уақыт дейді да, осы бес күнде айтады да, пойызда келе жатты. Міне сол Алматыға келіп қалады, енді Алматы ол кездері дәл бүгінгі дейміз әрине, әлі қала толық құрылмаған, көше асфальттар жоқ дегендей, өзен ағып жатыр жаңағыдай, жапа үйлер кішкентай ғана, үлкен үйлер жоқ. Міне сондай неге 33 жылда осы жазда Алматыға келіп қалады жақын. Сонда бізге осы Евгений Брусиловский келді, Сергей Шабельский келді, одан кейін Иванов Сокольский деген композитор келді, Михаил Михайлович. Бәрлігін сонда жаңа разнарядкамен жүрген қой. Ахмет Жұбанов өзінің үйіне апарып орналастырады да, бір үйде әйел мен баласы жерге жатады да, өзі сол жерде райалдың, кабинетін райал қой, өзінің соның үстінде жатып ұйықтадым дейді. Мұнда да ұйықтауға болады екен деген жағдай әсері осы жерде қалады Алматы. Әрине ерекше әсер қалдырады Алматы, себебі мұнда жасыл желекке бөлінген Алматы. Алманың иісі бұрқырап ол кездер, енді жаздың кезі ғой, жоғарыдан ағып жатқан бұлақтар, жоғарыдан төмен қарай бұлақта жаңа үлкен үлкен апорт алмалар, бұл енді ерекше әсер қалдырды. Әрине шығармашылық өмірге келген кездері бұл жерде онда ештеңе көп нәрсе жоқ болмайды, бәрі жаңа аяққа тұрып жатқан кез. Мен сондықтан да осындай ортаға келіп араласа бастаған Брусиловский жаңағы жерде Ахмет Жұбанов оны ғылыми қызметкер болып орналастырады да, ол жинақтаушылықпен айналысады. 1934 жылы қазақ даласынан өнерлі жастарды іздестіріп Қазақстанда осы Алматыда республикалық слет болды ғой. Сол кезде небір жақсы жайсаңдар, мынау драма театрына ыңғайлы, немесе өнерге, әнге, күйге ыңғайлы күйші әншілердің бәрін жинап осы бас қосты ғой. Соның ішінде жаңағы қазіргі заманның конкурсы сияқты таңдап алды ішінен керемет тұлпарларын, кәдімгі халыққа жұмыс істейтін дарынды жандарды. Сол жердегі жаңадан құрылған домбырашылар өзінің ансамблі болатын, одан кейін сол жердегі жаңағыдай басқа да жүрген әншілер, актерлар, қоғам қайраткерлерінен музыкалық материалдар жинайды. Әндер жазып алады, әндерді нотаға түсіріп, және күй орындатып, сол күйлерді нотаға түсіреді. Сөйтіп, бас аяғы бір жылдың ішінде 250-ге жуық қазақтың әні мен күйін нотаға түсіреді.
қарап отыратын болсаңыз, бірден келген бетте қызу іске жұмысқа кірісіп кетеді. Бұл келешектегі композитордан қазақ музыка мәдениетіне, ол жаңағы айтып атқан алдында кейін болатын опера, симфония, басқа да балет, басқа да көп деген классикалық жанрлардың жаңағыдай іргетасын қалаушы ретінде композиторға үлкен азық болады. 36 жыл осы жерде мекен етіп, осы жерде қалып, қазақтың мәдениетін, қазақтың музыка мәдениетін, кәсіби музыканттарын дайындаумен, кәсіби музыкасын жасаумен айналысады. Брусиловский бізің қазақ классикалық өнерінде алғашқылардың бірі топ жарған адам деп айтуға болады. Себебі тонау Ленинград консерваториясын бітіре сала осы жерге келіп, қазақ опера өнерінің ашылуына, қазақ опера өнерінің іргетас қалауына өте көп еңбек еткен адам. Қанабек Байсейіттің естелігі бар. Енді бұл кездері Темірбек Жүргенов, Қарауыл Жүргенов осы Өзбекстаннан шақырылып, осы жерде халық комиссары, ағарту комиссары болып, осы жерде тағайындалған болады және үлкен мүмкіндік алған болады. Ол келген кездерде ашаршылықтан кейін, анау қиын жағдайлардан кейін халық есін жиып жатқан кез болатын. Және де осы жерде көптеген ағарту орындары, мекемелері ашылып, жоғары оқу орындары, мектептер, білім беру мектептері, театрлар ашылып жатқан, филармония, басқа да барлық мәдени ошақтардың бәрі осы кездері керемет гүлдеп көтерілді. Бұл жерде, бұл кезеңді мен айтам, Темірбек Жүргеновтың бастауымен бұл қазақтың мәдениетінің, өнерінің ренессанс кезеңі деп қайта өрлеу. Себебі бұл жерде шынында да кәсіби тұрғыда жаңағыдай өнер орталары ашылуы және осы кездері Брусиловскийдің келуі осы тұспа-тұс келеді де, оның алдында жазған Айман Шолпан музыкалық театр 33 жылы құрыла бастады да, 34 жылы ашылды, 13 жылы қаңтарда. Айман Шолпанмен ашылған болады. Алматы сөйлеп тұрмыз. Музыкалық комедиялық спектакль болды. Соны халық көріп, керемет жаңағы әсер алып, көшеде кетіп баратқан елдер ойпырмай соның әнін айтып, соның әңгімесін айтып, мынау театрларда сыймай қанша қойса да сондай бір керемет серпіліс болған. Ол кезде оның алдында, 34 жылдың алдында халық енді ауыз әдебиеті дейміз ғой, қисса дастан, айтыстарды жатқа айтып, бір-бірінен ауыздан ауызға үйреніп, сондай бір-бірімен таңға дейін сондай тыңдап, сол қисса дастандар сөйтіп жүретін. Соның енді Айман Шолпанды қисса дастанның ішінен халық біледі ғой, қай жерде не болады, соның бәріне тамсанып, таң қалып, сол кезде Айманның ролін Күләш Байсейітова орындайды. Мынау театрдың есігін сындырып кетеді екен сыймаған кісі. Сондай болған. Содан кейін енді қазақ республикасының мына мәдениет жағынан басшысы болған комиссар дейді ғой ол кезде. Сол Темірбек жүрген ағамыз бір күні кімді шақырады, Қанабекті. Мынау Айман Шолпан жақсы өтті. Енді бір осы операны ойласақ қайтеді деп. Сол енді екінші, үшінші әрі қарай не істейміз деген кездер осы ұсыныс болады да, Ғабит Мүсіреповке осы либреттоны жаздырып, Қанабек Байсейітов сол кездер Жүргеновпен театрдың арасында байланыста жүретті. Қанабек Байсейітов жаңағы Мүсіреповке барып, сол Қыз Жібек эпосы негізінде пьеса дайындау туралы жаңағы Жүргеновтің тапсырмасына барады. Қыз Жібек драмалық, музыкалық туындысын ыңғайлап жазған ғой алғашында. Бірақ сол кезде осы драмалық шығарманы жаңағы операға айналдыру жөнінде әңгіме болған. Одан кейін Мүсіреповтің жаңағы опера жазудағы бұл бірінші қадамы әрине
алғашқы адам болғандықтан, операның жаңағы либреттосын жазудағы алғашқы адам болғандықтан. Сонымен бірге, осы енді кімге жаздырамыз музыкасын деген кездері, Темірбек жүрген байтады, басқа кім бар бізде, біреу бар ма бұл жерде, басқа музыка жазатын деген кездері? Өзім бір Коцк деген бір музыкант бар еді, бірақ ай соның қолынан келе қоймайды ау деп сөйледі. Бірақ анау осы Ленинградтың консерваториясын бітіріп келген Евгений Брусиловский деген бір жігіт бар. Ол өзі анау музыка училищесінде сабақ береді дейді. Соны көрсек қалай болады? Алып кел деп сонымен Жүргеновтың қабылдауында болған Брусиловский сол жерде өзін таныстырады. Жүргенов сұрайды, не істедің, не қойдың, осындай өлең әндерді нотаға түсірдім, жинақтадым деген кездері. Не қазақ тақырыбын, не қандай шығарма орындай аласың деген кездері өзі жаңағыдай жазып алған күйдің негізіндегі бір әдемі пьесасын фортепианода орындап береді. Және бірден сол жерде қабылданып осы Қыз Жібектің композиторлық жұмысын жасауға қабылданады. Бұл жерде үлкен көмек көрсеткен сол жаңа жас композитордың өзі де. Өйткені ол мына қазақ музыкасына деген жаңағы өзінің керемет ықыласын осы Қыз Жібекке арнады алғашқы. Сахналық опера деген не екенін білмейтін қазақ даласына бірінші опера шығарған кісі. Оны шығарғанда да ол әрине өзінікін шығармасын жазуына мүмкіндігі бар еді. Ол Қыз Жібек енді әрине бірінші қазақтың операсы. Ол енді сол заманға сәйкес операның технологиясы бойынша жазған, бірақ көбірек халыққа жақын, халыққа түсінікті болсын деп. Сосын әміреден төрт ән алады. Жаңағыдай Манарбектен алады. Кім қандай ән біледі? Сирек орындалатын әндер, бұрын білмеген дегендей. Содан Ғарекеңнен ән алады. Тағы көп деген әншілер шақырып, сол жерде халық әндері, халық композиторларының әндерін бәрін айтқан күйді жаңағы Евгений Брусиловский нотаға түсіре бастайды. Нотаға түсіріп, көреді, содан кейін күйлер ала бастайды. Сосын халық композиторларының халық күйлерін ала бастайды. Музыкалық характерге сай келетін әрбір кейіпкердің, ол Бекежан, ол Төлеген, ол Қыз Жібектің басқа да аналығы бар, басқа да Базарбай бар дегенде солардың музыкалық материалдарын жинақтауда, солардың мінезіне сай музыканы жинақтау Брусиловскийге аса қиындық тудырмайды, себебі ол бұған дейін бір жыл бойы жинақтаған жақсы қоржында нелері болады. Және оған ерекше әсер еткен ол жандағы талантты актерлардың, әншілердің жаңағыдай музыкалық материал, музыкалық характеристика табуға көмектесу. Мысалы, Құрманбектің айтқан әндерінің ішінен жаңағыдай Бекежанды қалай көрсетуге, өзі Бекежанды ойнайды ғой, Бекежанды қалай көрсету керек деген кездер, ақылдаса отырған кезде, мына әнді қалап көрсек қайтеді, мынаны салып көрсек қайтеді. Ол кезде орындаушылар нота білмейді, кәсіби әншілер емес. Сол әр әншімен жеке дайындалып, партияларын үйретіп, бір жағынан халық әндер болғаннан кейін оларға жеңіл керек болған. Әндетіп келе жатқан кездері енді жас қой бәрі әзілдесіп, сонда дейді жаңа бір ойық жерге тасты, жол жоқ селкілдеген кездер, пішенімізден селкілдеген кездер, ән айтып келе жатқан күләштің даусындағы гәкку, гәкка, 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 гәкка деген нелер жаңағыдай бөлініп жаңағыдай селкілдеген арбаның несімен. Сондай жағдайға түсіп қалған кездері бірден Брусиловский қағып алады, мынау керемет табылған нәрсе екен, осыны қосайықшы деп, сонда гәккудың гәккулететін, жаңағы Жібектің гәккулететін түсі, бұл енді выходная ария дейді ғой, шыққан кезде мінездемесі жаңағы Қыз Жібектің, елден ерек сұлу қыздың мінездемесі гәккуді осындай жаңағыдай жолдармен тапқан кездер. Өзі айтып отырады, осыны нотаға түсіріп, осы бөліп айтатын гәккулететін жерлердің бәрі осындай жолда табылған дейді. Yeah.
опера не деген деп айтып түсіндірді ғой бұлар операны не екен. Вот енді оны форма жағынан, анау жағынан онша болмаған менен, бұрын енді біздер домбырамен айтып жүрді қазақтар, бұлай айтып жүрді. А бұл жерде оркестрмен айту керек. Сол уақытта оркестрмен айту үшін образование керек болды. И Күләш та сабақ алды үлкен-үлкен мұғалімдерден. Сол алғашқы орындаушыларды тәрбиелеудің өзі. Гаккуды үйрету, ақынды үйрету, жаңа шегенің термесін үйретіп сахнаға оркестрмен ритм жаңағы ұзақтығы, оркестрмен үндестігі бәрін үйлестіру ол оңай шаруа болған жоқ. Біздің әнші ағаларымыздың, апаларымыздың шеберлігі соны бейімдеген бір Евгений Григорьевич Брусиловскийдің шеберлігі деп есептеймін. Аузып қыз жібекті жазып қойғаннан кейін бірге дейді бір премьерада алғаш болмай қалып кейін келіп кездескен кездерде екеуміз шығып біраз әңгімелестік дейді сол кездерде сен афишаға неге өзіңнің атыңды жазасың бұл халықтың музыкасы ғой басынан аяғына дейін деген әңгіме айтқан кездері бұл соған қарсы дәлел ретінде өзі қатты несін айтады пікірін жазады да сонда айтады Аузыптың дұрыс еместігін себебі халықтың музыкасы өздігінен шықпайды ғой, оны композитор нетеді ғой, жасайды ғой деген сияқты өзінің ренішінде бәрінде айтып кетеді. Соған қарамастан айтып отырмын ғой, бұл реніштер кейбір енді шығармашылық адамдарында болатын реніштер ғой, сонымен бірге өте жоғары бағалап, Аузовтың да, Мүсіреповтың да жаңағыдай адамгершілігін, суреткерлігін және білімдарлығын өте жоғары деңгейге қойып бағалап өтеді өткен. Қыз жібек операсының премьерасы 1934 жылы 7 ноябрьде болды. Премьерада Төлеген партиясын айтқан Қанабек Байсейітов. Ол неге деген әңгіме шығып қалады. Ал негізінде ол партияны мына өзінің кәсібилік деңгейіменен Евгений Брусиловский оны Әміре Қашаубаевқа жазған. Төлегеннің партиясының көлемі ауқымды. Жоғары жағы да биік, төменгі жағы драмалық тенорға арналған. А ол, мәселен, Қаныбек Байсейітовтің сөзіне, мүмкіндіктеріне келмейді. Бірақ өкінішке орай тура премьерадан 2 күн бұрын Әміре Қашаубаевты өлтіріп кеткен. Енді 7 ноябрьде жаңағы Қазан төңкерісінің бір 15 жылдығы ма, сондайда соған арнап шығарайын деп жатқан опера болғаннан кейін премьераны ешкім өзгертпеген. Бірақ Төлегеннің партиясын Әміренің орнына жаңа Қанабек Байсейітов айтуға мәжбүр болған. Қанабек Байсейітов сол спектакльдің бас режиссер болған. Актерларға шығарманың жеңіл болуы композитормен Евгений Брусиловскиймен біргелікте жазуы және Брусиловскийдің солардың жаңа нұсқаларын алу және соны ыңғайлы дауыстарына ыңғайлап жазып беру. Және сахнаға шыққан кездері халықтың енді айта алмай, бірден қыз жібек сондай керемет Айман Шолпандай танымал болып кетті деп. Әуелі жайлап басталды, бірақ керемет танымал болуға бұл шығарманың декада, келесі жылы болатын декада, 36 жылы болатын декада қатты әсер етті. Себебі декадаға қандай спектакль бару керек деген мәселе туындаған кездері, енді бұл енді өзіміздің ішімізде қоя беретін спектакльдер көп қой енді, а бірақ ана жерде Мәскеуге тілді білмейтін ортаға барып, жаңағыдай қазақтың мәдениетін, қазақтың өнерін көрсету кездері, қандай не апарамыз деген кездері пьеса Аузовтың Айман Шолпаны, Голцовтың музыкасына жазылған. Халық керемет жақсы көреді. А бірақ оны қабылдамай тастады комиссия. Неге? Себебі айтады, бұл жерде барған кездері ол Айман Шолпандағы диалогтардың көбісі анау жерде түсініксіз болып қалады. Ол біздің халықтың ішіндегі танымалы. Ана жерге біз қазақты танытатын, қазақтың эпикалық, қазақтың бір лирикалық керемет жаңадай кейіпкерлерінің махаббат дастанына апарғанда осы қыз жібекті апару керек деп, сонымен қыз жібекті қайта жөндеп, қайта қойып дегендей қырнап апарған кездері шынында да бұл ерекше қыз жібек, қыз жібек болып сол кездері танылады. Брусиловский Қыз жібек операсын жасады. 1934 жыл алғаш қойылды, содан бері әр сахнада түспей келеді. Неге? Өйткені қазақтың ұлттық
әнінен, ұлттық болмысынан жасалған, ұлттық өнерінен жасалған нәрсе. Сағынып барып тыңдайды жұрты. Мақалалар шығып тұрады, екі ай бұрын жаңағыдай жарнамамыз тұрады қазіргідей. Сонда осындай ал Қазақстаннан келейін деп жатыр, оның орындаушысы Қыз Жібекті орындайтын Күләш Байсейітова, еңбек сіңірген Қазақстанның артисткасы, болмаса Бекежанды орындайды. Осындай нелермен дайындалып келіп Қыз Жібекті көрсеткен кезде шынында да Мәскеу жұртшылығын таңғалдырған осы Қыз Жібек болды. Қазақстаннан 300 адамнан тұратын делегация, бір состав дейміз ғой. Брусиловский осы мәселені қатты керемет өзінің естелігінде жазады. Декаданың ерекше сипаты. Себебі ол ішінде жүр. Оның тек қана бір шығармасы емес, екі бірдей шығармасы. Жалбыр операсы да, бұл да тағы музыкалық драма ғой енді. Опера деп айтуға келмейді. Революция тақырыбына Жалбыр Брусиловский де болады да. Эпикалық халықты танытатын болса, эпикалық дастан Қыз Жібек болады. Екі бірдей шығарманы алып барған Брусиловскийдің авторы ретінде шынында да бұл үлкен құрмет болады. Брусиловскийдің композитор ретінде ұлттық республикаға барып жұмыс істеу тәжірибесі одаққа үлгі ретінде алыну керек пікірлер айтты. Фольклорлық материалды осындай керемет спектакль жасады деп жаңағыдай Брусиловскийдің аты дардай болып осы жерде шығады. Және оның естелігінде мынандай бір керемет нәрсе айтады. Ол енді қолайсыз жағдаймен кетті ғой композиторлар одағына. Енді Ленинградқа барады. Не біткеннен кейін Москвада қалып қойды, Ленинградқа барады. Кеудеде орден, еңбек қызыл ту орденіне жасаған жұмыс үшін. Ол кезде бірде бір композиторлар одағында әлі ешкім орден алмаған. Ленинград композиторлар одағына барады өзінің жаңа кешегінесіне. Кіріп, бәрі ананы көрген кездер жаңағыдай, ооо, қандай керемет, барлығы енді одақ жазып жатыр ғой жаңағыдай. Брусиловскийді керемет қарсы алады. Кел, енді келсең болады мінекей. Қалып енді жаңағы үйіне де үйдің кілтін береді ғой. Үш бөлмелі үйдің кілтін береді, рояль береді, сыйлыққа. Және ол кездері енді мата қат болса керек, қазіргі де дайын костюмдер жоқ тіктіретін, шұға дейді жаңағыдай костюм тігетін, жаңағы френч тігетін, жаңағыдай бір мата береді қымбат жаңағыдай сырт киімге. Соны береді, соның бәрін кел енді жұмысыңды істей бер, жалғастыра бер дегендей, мінекей сен өзіңді ақтадың дегендей жаңағыдай ойланып көріп не істейді ол. Салыстырады ғой енді, ана жақта жұмыс істеп қалды, көрді. Қайтадан келіп мен осы ортаға тағы кірем бе дейді, жоқ дейді. Сөйтіп ол үш бөлмелі кілтті алып, жаңа кезекте тұрған балалары бар, жаңа кезекте тұрған бір композиторға беріп, мынаған беріңіздер деп. Роялді тағы біреуге сыйлап, нені шұғаны өзіме алып алдым дейді, костюм тіктірдім дейді. Сөйтіп еңсесін жоғары ұстап, ол қайтадан Қазақстанға қайтып келеді ғой. Қалып қалуға болатын достар. Себебі үлкен жаңағыдай жетістіктен. Бірақ сол Қазақстанмен әрі қарай өзінің шығармашылығын жалғастырғысы және әрі қарай сол 70-ші жылдарға дейін осы жерде Қазақстан мәдениетін жасайды. Келесі опера Жалбыр 35-ші жылы, Ертарғын 36-шы жылы. Жыл сайын бір-бір опера жазылып тұрады. Сонымен былайша жалпы айтқанда Евгений Григорьевич 9 опера, 9 симфония, 4 балеттің авторы. Мұқан Төлебаев пенен Брусиловский екеуі бірге гимн жазған. Куплетін жазған Брусиловский да, қайырмасын жазған Төлебаев. Екеуін екі адам жастып, ешқашан ешкім айта алмайды. 70 жасқа толып жатқан кезде үлкен салтанат пенен ол кісіге бір конференция өткізіп, театрда опералары жүрді. Концерттерде жаңағы әрбір концертте шығармалары орындалды. Сөйтіп бір апта біз сол Евгений атамыздың 70 жылдығын тойлағанбыз. Бұл 1975 жылы еді. Жаңағы пресс-конференцияда біреулер журналистер сұрады: "Сіз қалай қазақ музыкасын жазасыз?" деді. Сонда айтқан жауабы мына өзімнің көкірегіме әбден қонады. "Мен тек қана қазақ музыкасын жаза аламын" деді. "Мен басқаша жаза алмаймын" деді. Ол айтқаны шындық. Мына Евгений Брусиловскийді біз шындықта ауыз толтырып
қазақ композиторы деуіміз керек. Тағы бір үлкен, оның үлкен зор еңбегі, зор үлесі, артынан бірталай шәкірт қалдырған. Оның арасында Бақытжан Байқадамов, Сыдық Мұхамеджанов, Кенжебек Күмісбек, Еркеғали Рахмадиев, мынау Леонид Афанасьев деген композитор. Ол біз Евгений Григорьевич Брусиловский классынан бітірген. Ол Мұқан Төлебаев бар ішінде арасында. Александр Зацепин, биыл Александр Зацепин 97-ге келіп тұр. Ну я тогда знал очень мало. Ол кезде оны онша танымайтынмын. Жаңа жаза бастаған бір шығармамды ойнап бердім. Ол менімен емен жарқын әңгімелесіп, кенет бұрын соңды менің дұңған шәкіртім болған емес деді. Евгений Григорьевич маған үлкен өмірлік сабақ берді. Ол дұңған композитерін тәрбиелеп өсіргісі келді. Оның сыныбында ұйғыр, татар, орыс, қазақ сияқты түрлі ұлт өкілдері оқитын. 1939 жылы 16 ақпан айында 7 композитор бас қосып Қазақстан композитор одағын құрды. Ол Евгений Брусиловский, Мұқан Төлебаев, Василий Великанов, Борис Ирзакович, Ахмет Жұбанов, Латиф Хамиди, Сергей Шабельский. Жаңағы қазақтардың онша ұнамайтын, өзін қазақшылығын жасап жүрген дегенде сол осы жеті адамның ішінде аты қазақ тек қана Ахмет атамыз ғой. Тек қана ішінде бірақ қазақ болды деп композитор одағын жоққа шығаруға болмайды. Сол 39 жылы осы Брусиловскийдің бастауыменен композитор одағы құрылды. 1939 жылдан 1955 жылға дейін композиторлар одағын Евгений Григорьевич басқарды. Өзі тәрбиелеп өсірген Қожамбетов, өзінің замандасы Ғазиза Жұбанова, өзінің шәкірті Еркеғали Рахмадиев, төл шәкірті. Міне осындай бұдан басқа да көп деген қайраткерлер, музыка қайраткерлер, өзінің шәкірттері ғой енді өзі неткен. Солардың бәрі атақ алып, атақ болғанда да Қазақстанның халық әртісі емес, кеңестер одағы халық әртісі деген атақтарға жете бастаған кездері, бұл кісіде бірнеше рет одақ тарапынан, мемлекет тарапынан жаңағыдай орталыққа, Мәскеуге ұсынылады. Кеңестер одағының халық әртісі деген атағын алуға. Ол кезде композиторлардың абыройы өте жоғары болады. Ұсынылады, бірақ өтпей қалады. Бірнеше рет өтпей қалады. Сол себептен де бұл кісіде жаңағыдай бұл жерден бір осы жерден бір менің бағаланбай қалдым ба дегенде осындай бір реніш болған сияқты. Ол өте ақылды адам болды. Соңғы жылдарда латын аудармасымен шұғылданды. Осымен қызметімді аяқтаймын, кетемін, қолымнан келгеннің бәрін жасадым. Өзгелер менен жақсы қызмет атқарса, ризамын деді. Мүсірепов пен енді бұл шығармашылық байланыс сонау 33-34 жылы басталды ғой енді жаңағы Қыз Жібекті. Либреттосын жазғасын жерде керемет жақсы байланыстар болады. Бір-бірімен өте жақсы сыйластықта керемет жақсы байланыста болады және Қимас жаңағыдай дейміз ғой дос ретінде кейін Мәскеуге кетер кездері да Қимас бір-бірімен хат жазысып сол кездегі мәдениет министрі Ілияс Омаровпен қандай керемет жаңағы қарым қатынаста болады, қатты бағалайды, бәрі бағалайды, кетпеңіз деген сияқты әңгіме айтып қалу керек еді деген сияқты неткен кездері бұл айтады, мен солай шешім қабылдадым, енді қалған өмірім сол жаққа барып
жеткіземін деп кеткен кезде Ілияс Омаровтың жазған хаттары бар жаңағыдай. Ал бір-біріне жазған хаттарында өте керемет қимастықпен қазақ мәдениетіне сіңірген еңбегін жоғары бағалайды. Рахмадиевтің өзінің енді біздің үлкен композитор екі бірдей екі рет кеңестер одағы кезінде тәуелсіздіктің басында алғашқы министріміз болған. Өзінің аузынан да естігенде болдым, осы бір мәселеде бір ақсақалды ренжіттік деген әңгіме айтылды. Соған қарап отырып ойлаймын өзімше, осындай бір себептермен бұл кісі аяғын өмірінің аяғына дейін осы жерде қалуды қаламаған секілді. Болмаса тонның ішкі бауындай осы жерге жерсініп кеткен адам ғой. Панфилов пенен Шевченко көшесінің бұрышында тұрған Мұхан Төлебаев та, Бақытжан Байқадамов, Евгений Брусиловский барлығы сол жерде ана екі этажда үйлер болды ғой, сол жерде тұратын. Ол кісі кетпейтін еді Москваға, 70-ші жылдардың басында кетті. Кетпейтін еді. Барлық жаңа халық СССР халық артисі деген атаққа сынбай қойды. Если у него письмо к роялю, простой человек так не напишет, понимаете? Оның рояльге жазған хаты бар. Қарапайым адам бұлай жаза алмайды. Мен бұл хатты мұқият оқып шықтым. Онда Брусиловскийдің өзінің аспабымен мынадай диалогы бар. Ол Мәскеуге кетпек болады ғой. Сондағы Евгений Григорьевичтің жансыры осы хатта бар. Ол рояльмен сөйлесіп отырып, сені мұнда қалдырып кете алмаймын дейді. Біреулер сені сындырып тастауы мүмкін, сондықтан саған орын табуым керек. Ескіріп тозғаныңша, біреу сені күтіп қарайтындай. Сол адамды іздеймін дейді. Сөйтіп, ол бір мектепті тапқан екен. Ол жердің директорымен келісіп, роялды сонда көшіреді. Сосын, енді сенің қожайының бар. Әбден тозғанша, соның қолында боласың деген екен. Ол жердегілердің барлығы еті қазақский композитор деп шығарды тұғы. Они о нем так писали, что это казахский композитор. А мына жерде орыс композитор деп айтты оны. Орыстан келген, Ленинградтан келгеннен кейін орыстан келді ғой енді. Ахмет Қуаныш тоже закончил Ленинградский консерваторий, но ему уже не сказали, что ана жақтан орыстан келіп отыр. Ты же казах. После отъезда Евгений Григорьевич кеткен соң шығармашылық ортадағы орны ойсырап қалды. Евгений Григорьевич жүрген жерін думанға бөлей жүретін. Жаңағы Мәскеуде соңғы 10 жылдығын өткізіп, өзінің көп қазақ тақырыбына, қазақ музыкасының, қазақ музыкалық театрының симфониясы бар, басқа жанрлардың бәрін де қалам тартқан тұңғыш қой енді. Сол шығармаларын бәрін өмірінің соңына қарай жинақтап, қайта редакциялап, сонымен айналысады және жаңа шығармалар жазуға тырысады. Бұл соңғы симфониялар осы неге Мәскеуде жазылады. Сонда айтып кететін жаңа жоғарыда айтқан қайталап келіп отыр, не жазсам да бәрібір қазақтың музыкасы болып шығады. Москваға барып, союз композиторға барып, в общем, соның есінде сен союз композитор болған ғой енді Москвада. Ну, ойлаған шығар, анда келгеннен кейін оны жақсы қабылдайды. Бірақ ол жерде жөндеп қабылдаған жоқ. Әйтеуір композитор, союз композитордың үйінен жіберді. Айтуынан естіп қалған сияқты. Ұсынды, ұсынылды, жай қалған жоқ, бірнеше рет ұсынылды деген. Бірақ сол ренжітіп алдық, сол ақсақалды деген әңгімесін өзім естіген едім. Сондықтан да ойлаймын, осындай себептермен ол кісі өмірінің соңында Мәскеуде өткізіп, сол Мәскеуде жерленді.